Шасандымыздағы алғашқы ойын демалыс күндері өтті. 2003-2004 жылғы ақжайықты көрендер бас қосқан допты хоккейден. Қазақстан чемпионатының іріктеу турнирінің жеңімпаздары Ресейде өтетін жоғары лигада ел намысын қорғайтын болады. 2002 одан және туылған жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты басталып отыр. Сол чемпионатын өзінің жоғары деңгейінде басталып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай жасанды мұз алаңында осындай жоғарғы деңгейде балдарға жақсы жағдай жасалып жатыр. Бүгінде облыс бойынша аталмыш спорт түрі қарқынды дамып келеді. Мәселен, облыстың 5 ауданында хоккей бөлімдері ашылып, оған қатысушылар саны 100-ден асыпты. Допты хоккейге 5 жылдай қатысып жүрмін. Әрине ұнайды. Алғашқыда Ақжайықтың бірінші командасына түсемін деп ойлаймын. Чемпионат қорытындысы бойынша ақтөбелік өрендер оқ бойы озық болса, екінші жүлделі орынға жерлестеріміз табан тіреді. Ал үшінші орынды солтүстік Қазақстаннан келген хоккейшілер місе тұтты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпбар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.